айт намазына көшейікші ұстаз айт айт намазын оқу парыз ба айт намазын оқығанның сауабы қандай жалпы айт намазы жайлы айт намазы шариғатымызда ол парыз кифая деген үкіммен бекітілген үх. парыз кифая деген сөз бір елді мекеннің бір мұсылмандары жиылып айт намазын оқитын болса оқи алмай қалған адамдардың мойнынан түседі қазасын үм. өтемейді Құх. егер бәрі оқымаса бәрі күнә табады шариғатымызда екі айт намазы бар екі айт күні бар иә біреуі құрбан айт екіншісі ораза айтиә 30 күннің құлшылығын оразасын аман есен өтуіне аман есен атқаруымызға мүмкіндік берген аллаға шүкірлік айтатын күн 30 күн құлшылықты аман есен өткізгеніміз үшін қуанатын күн айт дегеніміз жыл сайын қайталанып келіп отыратын мейрам болғаннан кейін солай аталынған hmm. айт деген сөздің мағынасы осы ә, ол күні ә, жаңағы мұсылман мен аузым ашық hmm. алла саған осы оразаның соңына дейін жеткізгенім үшін шүкірлік деп таңертең таң, таң намазын оқығаннан кейін күн шыққаннан кейінгі уақытта ә, мешітте немесе имамдар қай жерді бекітті сол жерге барып жамағатпен н hmm. көтеріңкі көңілмен қуанышты жаңағы жүзбен барып жамағатпен бірге намаз оқиды hmm айт намазының өзінің екі ракат намаз сосын құтпасы бар өзінің оқылатын жаңағыдай шарты бар ә сол пайғамбарымыз ә, салаху ейхи сүннеті бойынша жасалады <клес> сүннеті бойынша жасалады оны имамдар жаңа намазға барған кезде өздері түсіндіріп өздер, айтады өздер, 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 айт намазы былай оқылады ә, жамағат айт намазы оразаның отыз күннен кейінгі келесі гүнді, ә? Оразан, ә. 30 күні иә оразаның отыз күні бітеді біткеннен кейінгі шауал айының одан кейін кіретін шауал айының бірі күні оқылады енді мынандай бір мәселе бар айт күні ораза ұстаймыз ба айт күні ауыз бекітеміз ба деген сондай мәселе бар, иә осындай елде көп жүретін нәрсе айт намазға дейін ораза ұстайсың деген сияқты бір әңгімелер бар еді ғой иә ертеңіне ертең айт деген кезде сәресіге тұрмайсыз сәресіге тұрмайсыз болды сәресі тоқтады сәресі иә ораза бітті ораза бітті қайта таң намазын оқып үйден үйден айт намазына шығатын адам өзінің аузы ашық екенін білдіріп аллаға көрсетіп нәрсе жеп шығу бекітілген осы сүннеттен құрма жоқ пайғамбарымыз саллаллаху алейи асалам үйінен айт намазына шығатын кезде аузы ашық екенін білдіріп үйінен құрма жейтін да сөйтіп шығатын адамдар былай ойлайды сәресіге айт күні сәресі таңертең сәресіге тұру керек сосын сәресі ішу керек айт намазымен екі ортада аузы берік болу керек деп ойлайды да иә сондай бұл қате бұл қате оны немен шатастырады оны құрбан айтта шатастырады құрбан айтта пайғамбарымыз саллаллах алейх бұл құрбан айт айт намазын емес пайғамбарымыз саллаллаху алейхи таң намазын оқығаннан кейін айт намазын оқып құрбан шалғанға дейін өзі ешнәрсе жемеген ол үйдегі бала шағаға әйелдерге қатысы жоқ өзі пайғамбарымыз са еш нәрсе жемеген құрбандығын шалып құрбандығының етін пісіріп содан кейін барып сол құрбандығынан ауыз тиген бірақ ауыз бекітіп емес иә бірақ ауыз бекітуді ниет етпейді ол кезде иә yeah осымен оразадағы айтты шатастырады да адамдар ораза күні қайта сіз сәресі ішпейсіз таңертең ораза айт намазына шығатын кезде мүмкін әйеліңізбен мүмкін бала шағаңызбен барасыз бәріңіз үйден нәрсе жеп шығу керек қайта мм аузымыз ашық деп айт намазына бара жатқан кезде де бір нәрсе ішсеңіз бірнәрсе жесеңіз магазиннен бірнәрсе сатып алсаңыз да ешқандай артық етпейді ол сүннетке сәйкес қайта жеп аузың ашық екенін білдіру керек та мм түсінікті